Отырар аудандық ауруханасында Гүлжан есімді ана егізді болды. Халықтың санын көбейту әр ананың міндеті әрине дегенмен бұл жолы Шәуілдір қаласының тұрғыны үш егізді бірдей дүниеге әкелді. Және қазіргі таңда мемлекет тарапынан 500 мың теңге сыйлық ретінде ұсынылып отыр. Дүниеге келген сәбидің екеуі ұл, біреуі қыз болғандықтан оларға аман есен Тұрсынай деген есімдер беріліпті. Алдында үш баласы бар Гүлжан осы егіздерді қосқанда 5 балам бір қызым бар деп күлімсірейді. Жақсы жағдай. Өзіміз қуанып жүрміз. Алдында үш балам бар тұғын, 5 бала бір қыз ол. Өзіміз өз болғалы естіген емеспіз осы. Мына бірінші рет мына әулетімізге осында үшем нәресте келіп жатыр, қуаныштымыз. Мына балалардың коллективіне, мына ауданымыздың ұжымын әкімдерімізге көп-көп рахметімді айтам. Үрдіс биылғы жылы да жалғасын тауып жақсылықтың нышанын көрсетуде. Және сонымен қатар бұл ауданда жыл сайын туу көрсеткіші де жоғарылап жатқан көрінеді. Енді бізде жалпы жақсы жаңалық жылда өз егіздер былтыр 2013 жылы 3 егіз болып еді. Енді биыл осы жылдың басы, олай қалса егізімді үшемнен бастап отырмыз. Бұл енді айтпаймыз ғой, жақсылықтың нышаны өзі. Керемет, бұл енді былайша айтқан кезде, осы қазіргі дамыған елдердің өзі соны бірден осындай айтып отыр ғой, Роза қалжанқызы, осы оны жеткізіп, жедел түрде оның жәрдемін көрсетіп, мынау перинаталдық орталықтарға апарып, оны бері қарай әкеліп, және де көріп отырмыз, кішкентай нәрестелеріміз енді жауға келіп жатыр, барлығы жақсы. Ананың ішіндегі үш нәресте босануға жайсыз орналасқан. Сондықтан дәрігерлер босанушы науқастың келісімімен ота жасау арқылы нәрестені дүниеге әкелді. Толғатып, 7 күн түнде толғақ басталып, осыны ота жолымен босануға келісім алдық. Себебі егіз біреуі құйрығымен келген, сондықтан ота жолымен, кесіртілігімен босануға тиісті тұғын. Келісім алып, ота тілігін істеді, кесіртілігін. Сонан кейін бірінші бала 2 килограмм, екіншісі де бала 2 килограмм, 100 грамм, үшіншісі қыз болды, 2 килограмм, 100 грамм тоже. Так, балалардың атын аман есен Тұрсынай қойдық. Жалпы Отырар аудандық ауруханасының жағдайы жақсы жасалған, мұнда болашақ босанушы аналардың қауіпсіздігі де қарастырылып тұр. Және сонымен қатар аурухана дәрігерлері де белсенді жұмыс жасағандықтан аурухана тынысы көзге бірден түседі. Иә, расында да осындай мұнтаздай таза ауруханадан денсаулығы жақсы нәрестелер дүниеге келері анық емес пе? Жазира Абдықасымқызы, Фарух Абылаев, Тұран, Түркістан.